Айтысқа аймақ басшысы, көрнекті мемлекет қайраткері, осы Жамбыл облысының әкімі Бердібек Мәшбекұлы келіп арнайы қатысып отыр. Бір қошемет көрсетіп қояйық. Бердібек аға, мына дүние дүркіреп жатқан осынау шақта елдің еңсесі көтерілсін, халқымызға қуаныш сыйлайық, елдің мәртебесін көтерейік, қуаныш болсын деп мына айтыстың көшін Қаратаудың етегіне әкелгеніңізге үлкен барша ақындардың атынан рахмет айтқымыз келеді. Еділді келіп алғаны, етекке қолды салғаны, жайықты келіп алғаны, жағаға қолды салғаны деп бабам қазақ толғағандай. Сонау Еділ мен жайықтың бойындағы байтақ елдің байрағын көтеріп, Қаратауға сүйіншілеп келіп отырған, қазақтың таңдайына жыр дарыған үлкен ордалы ақын ұлдарының бірі Бауыржан Шимердин шықты. Қошемет ардақты ағайын. Бауыржанмен айтысатын кешегі Жамбыл салған үлкен жырдың байрағын биік ұстап, кененнен қалған кестелі сөздің қадірін арқалап жүрген тамаша талантты дарынды бауырымыз, Қаратау ақындарының бүгінгі маңдайы жарқыраған өкілдерінің бірі Қанат Мырзахан. Қарсы алыңыздар. Фатихамен фалақ қылып, жүзімді құбылаға қарап бұрып, бісміллә деп ортаға шығып тұрмын, ағайын жеңді түріп, балақ түріп. Мана Айтбек балаңмен айтысқанмын, құрдаспен жер тебісіп, шанақ тұрып. Тұрсынбайдай атамыз бата берді, сөздерін сәнді қылып, сабақты қып. Атамен айтысуға тағы шықтым, қойды мына қанатпен қабат қылып. Ал ағайын барсың ба, амансың ба, ажарыңда тұр екен абат тұнып. Қанат өзі маған келіп тиіспесе, мен оған тиіспеймін қарап тұрып. Қанат деген балаңмен шығып тұрмын, атамның ақ батасын қанат қылып. Қайрат деген жолдасы бар, сенім болар сапарда олдасыңар. Бісміллә деп айтысқа кірісейін, жігітпіз ғой жолдасты жолдасынар. Ассалаумағалейкум Қанат досым, өзіңді бір құдайым қолдасын ал. Тараздың ақындары қарусынды, Бауыржан жырмен өрнек жолдасын ал. Есет деген ағамыз зеңбірек қой, жанында отар олжасы бар, зеңбіректің бір зеңбірек жолдасы бар. Айтмұхаммед ағамыз пілтелі мылтық, өзінің мықтылығын олдасынар. Рай Дархан Айтбектер тапанша қой, сәті келген кезінде олдашылар. Ал Қанатты теңеймін бомбаға мен, бүгін рөлін бомбаның сондасын ал. Байзақта қару қойма жарылды ғой, қайғыға айналды ғой олдашы бар. Ал ендеше бомбаға сөз берейін, қалың елдің алдында толғасын ал. Тараздан шығып тұрған бомба болса, жарылып кеткен бомба шығар. Көрсе кермеде тай тұрмайды, Бауыржан айтыс десе жай тұрмайды. Жарылып кеткен мені бомбасың деп, Байзақтағы бомба деп айқындайды. Бомба болғым келмейді, бірақ менің Қанат оған ниетін сай қылмайды. Байзақтың жарылысын айта көрме,
ол жайды көру түгіл айту қайғы. Адамдары асылып өлген үйде арқан жайлы әңгіме айтылмайды айқай аға. Ай, ай. Бомба деген таң қалдым жырларыңа, айтатын жауабымды тыңда мына. Тараздың жігіттері бомба болмас, айналса да қара жер құндағына. Халықты қасіреттен қорғап қалған байтасыптай кешегі ұлдары да бомбаны бауырына басып өлген. Отан сүйгіш жатыр онда шынмағына. Олаз десең бабамыз Байзақтатқа, үңілсеңші тарихтың сырларына. Зеңбіректің ұшына байлап атқан, оны еске сап сондықтан қылма күнә. Жарылғанда саусағы ғана қапты, Бауыржан бұл уәжімді тыңдады ма? Біз керісінше солардың ұрпағымыз. Үңілетін тарихтың мұңдарына, бірақ та ондай болу қайда бізге? Айналған қара жердің құндағына, саусағы ғана қалған халық үшін Байзақтың татымаймыз тырнағына айқай аға. Ай, ай. Таразға келер болсаң өлеңмен кел, өлеңді өре алмасаң өреңнен көр. Дәстүрлі түрде жылда айтыс жасап, Таразым қуанышқа кенелген жер. Ақын көрсе құшағын айқара ашып, айтыс десе шаттыққа бөленгендер. Алайда пандемия басталғалы, залдан айтыс көре алмай бөгелгендер. Шөліңді басу үшін алдарыңа келіп тұр өңкей мықты өнерлерлер. Көптен бері айтысқа сусап қалған ассалаумағалейкум көрермендер. Айтыс сағынғаның рас болса, соғылған шапалақпен дәлелдеңдер айқай аға. Ай, ай. Ақынның жыры алтын күміс болсын, басына ағайынның ырыс қонсын. Айтыс деген шайқасы ақындардың қызыл тіл қиып түсер қылыш болсын. Олай болса шаппа-шап шарпысайық, ұрыста айтшығандай тұрыс болсын. Халық риза ақында мәз боп қайтып, құдада құдағида тыныш болсын. Төбемізді көрсетіп құр қайтпайық, төбелеске бергісіз ұрыс болсын айқай аға. Ай, ай. Жақсының орны төреді, балықшыныкі көледі. Көрермен отыр алдымда, көлден де үлкен көлемі. Кеңес құрғандай келелі, ой айтайық өрелі, қара жердің бетімен жүздіргендей кемені. Басына бенді байқайық, суырып сап айтайық, қорамсаққа қол салып суырғандай жебені. Бір жаммен жаңа айтыстым, жарты сағат тартыстым, шайырларша шарпыстым. Себебі іздегенге сұраған демеушім ет себебі. Бойына жиған бар күшін ап жүрген елдің алғысын,
Бауыржан досым армысың, асқақтап тұрған беделі. Ұшқан құспен жарысқан, арыстанмен алысқан. Атыңды естіп алыстан өзіңмен шыққым кебеді. Айтсатын кезің кеп, ақтысында безілдеп, алдымнан шықтың өзің кеп, әй бірақта менің де қалағаным осы еді. Ей, бабам қазақ айтқандай, қан сонардан қайтқандай, шын аңшының алдына аңның өзі келеді. Жарқырап бүгін тұр екен, ей қанаттарыңның жанары, қолдағасын көрермен, қанат бүгін шабады. Сен мені де қолдап қойыңдар, батыстан келген баланы. Тараздың мына баласы сахнаға шыққанда талас суындай ағады. Аңшының мына алдынан аңның өзі шығар деп сөз айтып отыр салалы, бірақ мына сөзіңнің маған қатысы шамалы. Айналайын қанатжан, қызық екен қойылған айтыстағы сауалы, сауалына қанаттың Бауыржанның болсын жауабы. Қазақта жақсы сөз бар ғой, аңшы деген негізі әлі келгенін алады, ал аң деген білесің көрген нәрсесін алады. Ой, байзақты айтсаң жүректі жараларсың. Болайық біздер саумен аман әлсін. Мына жер арқан жайлы әңгіме айтпа дейсің. Жараңды қанат өзің шамаларсың. Оны айтуға шыққам жоқ ел алдына. Қайғыңды айтсам бауырым табаларсың. Қаңтарда қандай жағдай болды бірақ, ағайын көзіңменен қарағансың. Қорғаныс саласына сақ болайық, қаңтардан бүкіл қазақ сабақ алсын. Мобилді болып кетіп хат парақтар, жолда қалды арындап шапқан аттар, өзгерді осы күні бапталаптар. Бұрынғының қаруы қылыш найза, бүгінгінің қаруы ақпараттар. Ұшқышы жоқ ұшақтар қаптап кетті, артта қалды арындап шапқан аттар. Тәуелсіздік дегенің тәттісі ғой, сыйынайық сақта деп хаққа жаппар. Азаттық Алламыздың аманаты, қазақ аманатыңды ақтап атқар. Айтатын сөз осы жерде осы болсын. Келіп тұр жақсы сөзді сәт сабақтар. Қазақтала еркіндіктен айырмасын, сөнбесін қазақ ұлты жаққан оқтар. Әйтпесе қанша елдің жаққан отын, өшіруде шапқан жау атқан оқтар. Ей, қылышпен құрған талай мемлекетті талқандап тастап жатыр автоматтар. Ей, мың жасаған дүнияда лұқпан беді, мың жастың биігіне шыққан беді. Ал тараздың жасы бар 2000 жыл, қойнауында бұл елдің құт бар меді. Ал қанақа айтсақ айтсайық, сенде осы ауылдың сырттан кері. Тараз жайлы жырлайық деп отырсың, елемессің ажарын шытқан мені. Шучу КВН командаса деп аталатын, осы жақта бір команда жұп бар меді. Шыққан
барған сайын шөптің отанынан келдік қой деп, осы болды ағайын құртқан жері. Біздер үнемі күліп жүретін ауылымыз деп, эфирде соғып жүр ғой тіптәрнені. Осыған қанат басу айтпадың ба? Қанатта тараз деген жұрттан беді. Шучу шу жайында шучу сумен қалжыңдап ойнамасын. Осы болар өздерін құртқан жері. Ей, шөптің шыққан жері емес, шудың бойы қалың қазақ жұртының шыққан жері. Сөйлейсің ау, мықты ақын боламын деп, төріне таразымның қонамын деп, КВН командасын айтып жатсың, бір күні телеарнадан қарадым деп. Мен ондай команданы естімеппін, көрген ойламаппын, шудан да табамын деп. КВН емес, қарасай жақсы хабар, жүргесім ақын болып, саналыл боп. Жамбылды айтпай шучуды айтып отсың, келсеңде талай жерге барамын деп. Біздер ондай команданы танымаймыз, айтпаймыз және жала жабамыз деп. Шучу мен КВНді көріп жүрген, әй, бірақ өзіңнің де обалың жоқ, айқай ағау. Ай, ай. Жаныңыз аязға да тоңбас екен, ақының сізге жырын жолдас екен. Батыстық балаңды да қолда дедің, ендеше қызық айтыс орнас екен. Ойыңнан тез қайтқаның дұрыс болды деп едің, жаңа мені бомбас екен. Ағайын қонақты да қошемет қып, ендеше улап-шулап қолдас екен. Айқай шу деген нәрсе бұдан кейін айтыстан басқа жерде болмас екен. Айқай ағау. Ай, ай. Не дейді бауыржандай абаданым, абаданның көрдік ау қабағанын. Тақырыпқа соғайық арасында, естен шықпай жамбылдай дарадарын. Жамбыл тауда туылып кім білмейді, атағы жарт әлемге тарағанын. Тәлімі мен ұлдандай ағананың, заңғарына айналды замананың. Ал енді бүгінгінің келіндер ай, қадіріне жетпейтін шарананың. Баласы жылап жатса соска беріп, соскаға көнбей жатса сотка беріп, сериал қарап жатыр аналарым. Бесік жырын айтудың орнына ладушки деп салады әнін. Телміртіп Маша менен Медведке мақта қызды айтуға жарамадың. Қалдырған сіздерге арнап бесік жырын, кешегі жамбылдайын қара нарым. Ел болам десең түзе бесігіңді деп айтып кеткен екен бабаларым. Бесігін түзеу түгіл бүгінгілер, бесікке жатқызбайды балаларын. Айқай ағау. Ай, ай. Тірлігін жасамастан сараңбайдың, ақ жолға да ақ тілек ән арнаймын. Бір кезде Қонаев пен Асқаровқа дұшпандар жала жапқан таба алмаймын. Ақ жол сонда араша түскен екен, батыл жолын осыдан бағамдаймын.
Кеңестің кезінде де хан кенені ақтағанын ескермей қала алмаймын. Ақ жолдың 100 жылдығы құтты болсын. Тойыңды қуанышпен хабарлаймын. Ақ жолдың ғұмыр жасы ұзақ болсын. Осындай тілегімді мен арнаймын. Алла жазса 1000 жылдық тойы болсын. Маңдайыңа жазылып дәл ондай күн. 1000 жылдық тойға бәрін келіңіздер. Жасқа жетіп ұлықман бабамдаймын. Мен өзімде келуге тырысамын. Келем деп бірақ уәде бере алмаймын. Айқай аға. Ай, ай. Ой, бәрекелді. Бауыржан, бір қайыр. Ей, әужеке жүргізуші ағайсың ба? Бір қайырды уақытты санайсың ба? Мен негізі бір айтсам тоқтамаймын, шыдаймын, ел қолдаса талайсыңға. Ал қанат біз айтсақ айтсайық, бір сағат айтсуға жарайсың ба? Аналар сериалды қарайды деп деректі келтірдің ғой талайсыңға. Бірақ шучуды қарамаймын деп қалдың ғой. Өзіңді мықты ақынға балайсың ба? Шуды жырмен қорғауға жарамадың. Түспесеңші қанатжан олайсыңға. Ей, Маша Медведь деген сөзді айтып қалдың. Ал енді жауап беруге жарайсың ба? Ей, телеарнадан Жайдарманды қарамайсың, сонда Маша Медведьті қарайсың ба? Бауыржан төге бермей айқай ағау қақарыңды. Тыңда менің уәжім мен мақалымды. Шу жерін қорғауға еш жарамайды деп сен олай қорламағым батал ұлды. Айтпай-ақ қояйын деп отыр едім. Қышыттың егіммен сақалымды. Есіңе салайыншы арқадағы Сәкеннің айтысына сапарыңды. Сол додада бір алып ең бірінші орын жүп қылып Жандарбектей қатарыңды. Қатырып Қарағандыны мақтап едің, төкпемен құбылтып ап мақамыңды. Әттен Қарағандыда тумадым деп өкініп төктің тілден заһарыңды. Бұл сөзің ақыным деп аттандырған жайықтың бүкіл жұртын қапа қылды. Оп-оңай жүлде үшін қия салдың, Оралдай туып өскен шаһарыңды. Орал сені ақын қып айтысқа кеп өсірді абыроймен атағыңды. Уайымдап ақыным деп топқа қосты, дайындап домбыраңмен шапаныңды. Су ішкен құдығыңа түкірерде білдің бе қайта дәмін татарыңды. Жақсыл болсаң жеріңді қорып, жеріңнен жерімесең, қасқыр болсаң қорғар ең апаныңды. Тым құрса балшығымен мақтанатын Бауыржан болмадың ғой бақа құрлы айқай ағау. Ай, ай. Қанатжан жетеді ғой, мазағыңда бұзылып бара жатыр ажарыңда. Мен ауылымды сүйетін адаммын ғой, арымның қағалында тазамында. Ауылымды сүймесем айналайын қала қақат деген өлең жазам ба? Ей, болмайық бір-бірімізге таза дұшпан, ақынбыз ғой өз емес сөз алысқан.
Ей, мен ауыл мен аймаққа бөлінбеймін, Бауыржанның туған жері Қазақстан. Ырғай мойнын бұлғайды, айналайнай қанатжан, сенде де бар бір қайғы, менде де бар бір қайғы. Жырладым қарағандыны, уақытта солай зулайды, бүгін таразды жырлаймын, тартқандай болып сырнайды. Айналайын бауырым, сендей құрдас тумайды, сыйласайық қанекей, дүние баста тұрмайды. Алқынғанмен алқада таба алмадың ыңғайды, ал енді тыңда Қанатжан, ей, таразды былай жырлайды. Жатырсың ба қарт тараз, қара тауға сүйеніп, топырағыңды тыңдасам, ықылық атып тұрғандай, ықыластардың күйені. Төргінде сөзі қалды ғой, қалғанмен төлеп бүйеліп, тарас сені мен білсем, қазақтығым басталған, қара таудай көшелі, тауың үшін сүйеді. Ғажап дінім-ай басталған, қара хандай кешегі, ханым үшін сүйеді. Жыр алыбы жамбылдай, шалың үшін сүйеді. Көк байраққа оранған, Токиодан барып қол алған, ел дос деген намыс қой, нарың үшін сүйеді. Тарихыңды айтайын, айналайын таразым, Қытай ғана емес бұл жерге, Ұлы жібек жолы да тараздан тапқан жиелік. Қытай ғана емес бұл жерге, Византия мен Римда, Европа, Русь пен Үрімде, Үнді, Араб, Иранда әкелген сансыз түйе жүк, түйемен бірге әуелде өркениет келіпті, түйенің өркешіне тиелі. Айтып айтпай не керек, айналайын таразым, жігіттеріңнің көзінен тұрады екен ай оттамып, қыздарыңның көзін ерінде тұрады екен ай шие еріп. Тоқтатайын осымен, тілеймін саған кие құт. 10-12 ғасырда тараз тұрған Европада саудаға етіп иелік. Айтып айтпай не керек, біздің де мына таразың, біздің де мына таразың, өз заманындағы Нью-Йорк. Айдай-ей, айдай-ей, айдай-ей. Ой, бәрекелді. Бауыржан өз әлінше айқай-ақау, атпал шығар, бұның да басында енді бақпар шығар. Басында шуды бастап келіп еді, оны да маған әкеп, кінәсін маған әкеп жапқан шығар. Қонағыңа жырлаттым таразымды, ағайым бұл тірлігім мақтан шығар. Қарағандыда тумадым деп өкінген, Бәукеңнің бұл ісінде гәп бар шығар. Қазақстан бәріне ортақ қой деп бүгінде шығар жолды тапқан шығар. Аямастан таразды жырлаттым ғой, осылай ел алдында шапқан шығар. Әттең ай көне Тараз шаһарында неліктен тумадым деп отқан шығар. Айқай-ағау, Ой, бәрекелді, рахмет. Бауыржан. Әңгімені бұрғанмын шу жағына,
қанат оған маңдайын сулады ма? Сен маған өз сөзімді айта берме. Ей, қарамаймын тұманмен буларыңа. Көне тараз ордабасы шудың жаны, талайлар кіндік қанын жумады ма? Ей, тек Бауыржан я болмаса басқа емес, шу бойында Қазақстан тумады ма? Ай, өлеңді егін қылып ору керек. Әужекеңнің айтқанына көну керек. Ал қанаққа тұрайық біз ендеше, біздің де межелсат соғу керек. Бердібектей әкімің ортада отыр, саясаттың білетін жөнін бөлек. Тараздың бас жүлдесін 2 жыл алған Қанатқа бір қошемет соғу керек. Бас жүлдені Қанатжан 2 рет алдың, биыл сондай жүлде алуды қою керек. Тоқаев жаңа Қазақстан деп жатыр ғой, Бердібек аға Тоқаевқа көну керек. Ей, жаңа Қазақстанда айтыстың да жаңа жүлдегері болу керек. Мұндайда қалай шабыт қызбау керек. Тарихты ешқашанда сызбау керек. Өткен күнге құрметпен қарасаңшы, қалай оған көңілің мұздау керек. Дәстүрлі айтыс деп жатыр біздің халық, олай болса дәстүрді бұзбау керек. Ағайын деп отыр ғой, күш берейін, Бауыржанды ендеше тістелейін. 2 рет алдың саған жетет дейді, мұныңды қалай ғана мыс көрейін. Мақалдың мәнін ұғар жігітен ғой, деушеді ер кезегі 3-ке дейін. Бауыржан енді жолдан айнымасын, айтылған сөздерінен тайғымасын. Жүлдемді неліктен кеп санап отсың, байқұс құсап қызғанған байдың асын. Абыройды адам емес Алла береді, несіне оған бола қайғырасың. Біреудің абыройын қызғанам деп, өзіңнің абыройыңнан айырыласың. Ай қаяғы, ай, айтыс деген кәдімгі көш емес пе? Бауыржан бұл қанатқа дос емес пе? Сахнада домбырамен қайшылайсың, дос болып жүредік қой кеше-кешке. 1 сағат айтысуға жарайсың ба дегені бағанағы сес емес пе? Аман жолаға тоқтат деп айтты деп, айтқаның ендігі осы қош емес пе? 1 сағат айтсамын деп келіп ең, шаруаның біткені осы емес пе? Ай қаяғы, ай, Ей, қанат түсірмек боласың ордайсыңға, таразыңда жырыңды толғайсың ба? Досым, досым деп мені жақын тарттың, доссың ба шынымен сондайсың ба, әлде достың бейнесін сондайсың ба? Ендеше бас жүлдені мен алайын, досыңның абыройын қорғайсың ба? Ер кезегі 3-ке дейін деп айтып қалдың, сен өзің дайынсың ба, ондайсың ба? Ей, бас жүлдені Бауыржан досың алса, өзің 3 рет алғандай болмайсың ба? Ай бәрекелді, осы жерден тоқтай қалыңыздар ақындар. Арқан керіп тоқтатпасақ, 2 ақын тоқтайтын түрі жоқ. Қошемет ардақты ағайын. Келесі сөз зергерлерін сахна төріне шақырғым келеді. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ел данасы. Үш алтын сырты күміс сөз сарасын қазақтың келістірер қай баласы демекші. Сол үш алтын сырты күміс сөз сарасын айтатын қазақтың келесі қос ақынын ортаға шақырамын. Бағана өздеріңізге айтып өткенім секілді, ұшса құс қанаты талатын, көсілсе тұлпардың тұяғы тозатын, алып даламыздың солтүстіктегі үлкен байтақ өңірі бар.
кешегі Қожаберген жыраудың, Шал ақынның, Мағжан ақынның, Ғабең мен Сәбеңнің үлкен салтанатты мекені, сол байтақ өлкедегі аз ғана қазақтың ортасынан шығып, айтыс деген өнердің байрағын биік ұстап келе жатқан бауырымыз Жарқын Жұпарханды ортаға шақырамын. Қарсы алыңыздар. Жарқынмен айтысатын мына таразбенен төскейде малы төрде басы біріккен еншілес құстың қос қанатындай болып, өздеріңізбен жарасып өмір сүріп келе жатқан іргедегі оңтүстік Қазақстан облысы Шырайлы Шымкенттің төрінен келіп отырған аузымен құс тістеген жүйрік ақындарымыздың бірі Біржан Байтуовты сахна төріне шақырамын. Қарсы алыңыздар. Біржан жырын толғайды ма, сіздерге әсем әнін жолдайды ма? Қайын жұрттың алдына қайта келдім, қиялым қыран құстай самғайды ма? Жаныма жарқындайын бауыры кепті, тұрпаты ұқсайды екен жағдайлыға. Бұл айтыстың қызығы осы емес пе? Екі ақынның біреуін таңдайды да, ендеше тараз жұрты бір көрейік, дәл бүгін бағымызды оңдайды ма? Қызылжардың баласын қолдайды ма? Қызын алған баласын қолдайды ма? Бір едім жыр додада шабыт дердің, шабытты қамшылайтын халық дерімін. Жүйріктің аламанда сауырынан тұрғаны дұрыс шығар ағып тердің. Мың алғыс тараздағы текті жұртқа, сахнада шаңымызды қағып бердің. Карантинге қарамай айтыс жасап, төл өнердің шырағын жағып бердің. Ақындарға құшағы ашық тұрған, жүрегі кең халықты анық көрдім. Шымкентте алаңсыз жатыр едім, бұл елдің тектілігін танып көрдім. Таразда айтыс болады дегенді естіп, қолға алып домбырамды шауып келдім. Жыр айтқан махаббатпен бұл балаңа, алған шапалақпен шабыт берген Басайын биігіңе төрден қадам, мен едім қар өлеңге мерген балаң. Бір кезде дүнген қызын әнге қосқан, қазаққа шәмші дейін берген маман. Меніңше бұл қазақтың даласында шәмші әнге қоспаған жер қалмаған. Сол шәмшінің аулында туып өсіп, мен едім қырдың гүлін терген балаң. Бүгін міне таразға қадам бастым, ақын едім әр сөзін ел қолдаған. Алағайын шәмшінің інісіне жанарыңнан сезілсін берген бағаң. Таластың жағасында бір көсілсін, арыстың жағасынан келген балаң. Отыр ғой алдымызда ұлы нөпір, әр айтқан сөзімізден ұғып отыр. Ассалаумағалейкум жарқын бауыр, айтсам деп білегім түріп отыр. Қызылжарда ақындар мектебінің директоры бұл жарқындай екен бауыр. Ендеше бізге мойын бұрып отыр. Оңтүстік пен солтүстік қазағына ағайын алақанды ұрып отыр. Төл
өнерді төбеге көтеретін алдыңа қос директор шығып отыр. Біздерді қолдап отыр халық бүгін. Келеді ел қолдаса шабыт бүгін. Жарқындайын ақынның ағайындар, бәріңде байқадыңдар алыптығын. Алып ұлдың қасында мына менің көз көрғандай боп қалдау арықтығым. Директор болғаныңа көп болма бет, неше өзі семіргенсің жарықтығым. Ендеше кезек беріп бір көрейін, жарқынды қолдап жібер халық бүгін. Айтыстан кім жеңерін Құдай білсін, күрестен жеңетіні анық мұның ай. Ақындар қыран құстай самғайды ғой, үзілген жерді бүгін жалғайды ғой. Қайын жұртым қолда дейт бір жан досым, бір жаным ал ендеше ондайды ғой. Тараздың текті жұрты, тараздың текті туған мына халқы, қонағым бірінші боп қолдайды ғой. Әгигағым, әгигағым, ай. Адамдай сөйлеп отсың ақылымың, тайғаны осы емес пе чатырының. Қазақтың атқа мінген жігітінің бостығын көріп бедің тақымының. Балуан Шолақ бабанды білесің ғой, арқадан болғаннан соң жақынымын. Қажымқан ауылымда жүрген екен, сондықтан оны айтуға қақылымын. Қожа берген шабақын баяндарды сыртынан таныған ғой батыр ұлын. Тұлғамда осыларға тартып туған қазақтың киесі бар жатырының. Ақындардың ішінде палуанымын, палуандардың ішінде ақынымын. Әгигағым, әгигағым, ай. Аланып отқан кезде жаным нұрға, ағайын айтысыңды сағындың ба? 2000 шақырымнан келіп тұрмын, тынбайтын кезі болады ағымның да. Көнбеге бір ағаттан қалған кезде жаратқан тіл жағымнан жаңылдырма. Әгигағым, әгигағым, ай. Таразым бақыт қонған ел екенсің, күніге арта берсін мерекеңшін. Бердібектей әкім ағам осында отырған орындары төрекеншін. Бір кезде сол түстікте әкім болған біздің халық тілегін селетершін. Қаңтардан соң айтысты бастап берген халықтың жанашыры сен екенсің. Әгигағым, әгигағым, ай. Жарқының бір жаныңнан жасқанбады, өнердің осы емес қой баспалдағы. Бір жан деген айтыстың жұлдыз еді, домбырасын айға білеп қос қолдағы. Шалақынның тілімен айтар болсам, жұлдызда жерге түсер аспандағы. Жарқынды өзің досың көріп тұрсың, балтаға сап болатын бас бармағы. Бір жанға қарсылас боп шыға келді, жүрсіннің жарқын деген бас палуаны. Әгигағым, әгигағым, жарай келді, қолдағы қуа қашын сабай келді. Балтаға бас бармағым сап болады деп, өлеңін бізге қарай жанай келді. Жүрсіннің мен едім деп бас палуаны, басып өткен жігіттей талай белді. Адам деген осылай сүрінеді, демеймін бұл сөзіңе орай келді.
басқа бейбіттің еліне кеп бас балуанмын дегенің қалай болды ай. Таразым тұғыр асқақ төрденсіңдер, кәдімгі құшағы кең елденсіңдер. Бір кездері Бахадыр Бауыржан боп фашисті қоймай жеңіп келгенсіңдер. Рысқұлбеков Қайрат боп желтоқсанда КСРО-ны қозғаған ерлерсіңдер. Бақтияр Ермахан боп ту көтеріп бокстан алтын алып бергенсіңдер. Мұхамеджан Ахметжан Әзімбектей айтыстағы кәнігі мергенсіңдер. Осы айтысқа 11-дей ақын қосып намысты құлатпас деп сенгенсіңдер. Жамбыл менің жаятым деп толғаған жәкеңе облыс атын бергенсіңдер. Халық менің шынатым деген сөзді дәлелдеп тұрған халық сендерсіңдер ай. Ақын ба желмаядай желмей кеткен, тілдесіп бір көрейін көлдей көппен. Жамбыл таудың туылған етегінде нар жамбыл жұлдыз еді сөнбей кеткен. Ақпанда ақ боранда мұз үстінде дүниеге кеп биікке өрлей жеткен. Ал қазір көшті күлі кей қыздарың көшеде туып жатыр сор бейнетпен. Әжетхана маңайын раддом қылды, намыссыздар нәпсісін жеңбей кеткен. Белгісіз қанша жетім өсіп жатыр, тағдырын, ғұмырын қатал тағдыр тербей кеткен. Жауапсыз жастарыңның кесірінен шарана көп дүниеге келмей кеткен. Қайран біздің кешегі бабалар-ай, өз өлсе де намысы өлмей кеткен. Жабайып сен не деген бақыт дедің, жабайы ұрпағыңды көрмей кеткен ай. Жарқынның жыры бүгін жарқыннан бізге бүгін белгі жетті. Әр сөзің жүректерді елжіретті. Ақынның жырын тыңдар әкім ғой деп, жырыңа қостың жаңа берді бекті. 5 облысты басқарған расында ерлердің біреу едік кең жүректі. Талай әкім басқарған бұл облысты, жақсылығын бұл жерге көл қып өтті. Ана сүтін емгендер келді кетті, ана сүтін емгендер енді жетті. Тараздағы ел жұрттың бақыт үшін Құдай өзі берген ғой берді бектау ай. Жарқынды азаматқа балайын дәл, айтысар баласағын сарайым бар. Солтүстікте қалың орыс ішінде солтүстікте сөніп кетіп жатыр ғой талай ұлдар. Сол кезде жеке батыр болып жүрген жанымда жарқындайын нән аю бар. Қазағымның көтерген төл өнерін жарқынға қол соғыңдар ағайындар. Жалғыз боп енді сенде жүре бермей, ертерек көбейіңдер қарайыңдар. Қаптаған сараюлар арасынан өзіңдей аман жүрсін қараюлар ай. Екеуміз де қазаққа ардақтымыз, қырандай биіктерге самғап тұрмыз. Ормандай орыстар бар деп қалдың ба? Ол жайын бізде досын ойлап тұрмыз. Солтүстіктің аржағы апан болады үзі. Бейбітшілікпен біз оны жалғап тұрмыз.
Ормандай орыстары болса дағы солтүстік қақпаңызды қорғап тұрмыз. Ағайым, бізге көңіл бөліңіздер, кекті туған ұлдарың еліміздер. 100% қазақ тұрақ осы жақта, көңілді бізге дағы бөліңіздер. 40% қазақ бар солтүстікте, туылған қасиетті жеріміздер. Украинаны ағайым көрдіңіздер, біз еледік қой әрқашан көңіл іздер. Сол жағыдай біздің жақта болмас үшін барлығында көшіп бізге келіңіздер. Әгигагым, бір жан дос білемін ғой өзіңізді, бағалап жүруші едім сөзіңізді. Орыстарға бір жан дос қатты ұқсаттым жыпсиып отырған көзіңізді. Бір қазақ болсын бізде көбейсінші, еліме ап кетейін өзіңізді. Әгигагым. Үйінде Біржан. Ай, Біржанның нәзік еді өте жаны. Әрине қыл көпірден өте алады. Мен сені қараю деп мақтап отсам, Біржанды орыстарға ұқсаттым деп жарқынның айтылды ғой бөтен әні. Әужекең түйінде деп жатыр міне, жақсылар осы күнге жетеді әлі. Тілерім барша жұртқа шын жүректен, жолдансын ақыныңның шекер әні. Солтүстікте сіз қорғап шекараны, оңтүстікте біз қорғап шекараны. Кешегі ерікпенен көп байлардай, жырмен жалғай берейік екі араны. Бір тудың астындамыз біз бәріміз, жолданар әлі талай ізгәніміз. Осымен Тараз жұрты қошаман бол, бұйырса келеміз ғой тұз дәміміз. Төркінім сізді төрден түсірмес деп, Құдайдан тілеп отыр қыздарыңыз ай. Ой, бәрекелді, рахмет. Қошемет ардақты ағайын. Бабам қазақ, алтын қазық қаққан. Анам қазақ, қара қазан көтеріп. Алты қанат ақ ордасын көтерген. Қасиетті Қаратаудың етегі, Тараздың төрі. Ұлтымыз үшін ең сакралды ұлық мекеннің бірі екендігі хақ. Ұлы тарихты арқасына арқалаған осынау өңір расында да байқап тереңіне бойласақ, біздің мемлекеттігіміздің бастауы. Кешегі Жәнібек пен Керейдің көш түзеп келіп, қазақ хандығының алтын қазығын қаққан кезде ұрпағымыз қағанағы қарық, сағанағы сарық, ұлы даланың төсінде салтанат құрған бақытты ұрпақ болса екен деп армандаған шығар. Сонымен бірге бұл Тараз біздің адамзат баласының ұлы тарихындағы мәдениеттің, өркениеттің алтын бесігі. Талас жағасындағы балбал тастардан бастап бабаларымыз қалдырған байтақ мұра біздің қазақ халқының білімге, ғылымға, инновацияға, жаңалыққа жаны құштар, арманшыл, мұратты ұлт екендігін айқындайды. Ардақты ағайын, ал енді осынау қазаққа қастерлі, ұлтқа аяулы Тараздың төріне келіп, өздерінің жырын төккен, өнерін көрсеткен қазақ ақындарына бір қошемет көрсетіп қояйықшы. Өздеріңіз байқағандай 9 жұп 18 ақын өнер көрсетті. Таңертеңнен бері қарай 8-9-10 сағат бойы тапжылмай отырып, күреңбайдай сыншысы болып, өнерге бағасын беріп, тіпкі түскі асқа да бармай, осы балаларыңыздың, тақымдарыңызды қысып, бағын тілеп отырған Тараздың асыл халқына мыңда бір рахмет айтқым келеді. Бірінші дәстүріміз бойынша осы ақындар айтысына келіп өнер көрсеткен ақындарымызға алғыс хатын табыс ету үшін мен Қазылар алқасының төрағасы, қазақ руханиятының үлкен бата берер ақсақалдарының бірі ақын Қайырбек Асанов ағамды ортаға шақырамын.
Қошемет ардақты ағайын. Сонау байтақ батыстан Еділ мен Жайықтың жағасынан келіп өнер көрсеткен Талғат Мұхи бауырымызға алғыс хат, сондай-ақ бүгінгі айтысқа қатысқан айтыстың мәзірі 200 мың теңгелік сыйақымызды табыс етуге рұқсат етіңіздер. Қошемет. Сондай-ақ Жамбыл атамыздың ұлы тұлғасы мұрасы жинақталған Жамбыл жырау кітабын табыс етеміз. Қабыл алыңыздар. Алаштың анасы, Қорқыт атамыз жатқан құтты өлке, Иісі қазақтың алтын тамыры тараған қасиетті мекен, сыр елінен, Қызылорданың төрінен, сүрейлер мен дүрлердің мекенінен келіп тұрған Ержеңіс Әбдиевке дәл осындай сый сияпатымыз бар. Қаратауда туып, бүгінгі таңда елордасында еңбек етіп жатқан өздеріңіздің жерлес ақындарыңыз Олжас Отарға дәл осындай сыйлық. Айшықты өнерімізді күмбірдетіп, кешегі Айкүмістің дәстүрін, Ұлбикенің дәстүрін жалғап, Қаратау етегінен қолына домбыра ұстап келе жатқан аяулы қыздарыңыз Күмісбай Сәрсенбаева. Қазіргі айтыс өнерінің жас нояндарының бірі Қаратаудың етегінен атқа мінген бауырымыз Рай Дөңбайға дәл осындай сыйлығымыз бар. Тараздың атынан топқа түскен жастардан Айтбек Тұрсынбай бауырымызға дәл осындай сыйлық. Сондай-ақ Жамбыл облысының жалауын биік көтеріп, өнер көрсеткен Дархан Әбдіманат бауырымызға дәл осындай сыйлық. Тараз төрінің тағы да бір Қаратаудың үлкен бір құрметті ақын ұлдарының бірі Нұрлыбек Құрмановты ортаға шақырайық. Қошемет көрсетіп отырыңыздар. Қаратау мен Алатауды арда еміп, осы Алатау мен Қаратаудың ортасында еркелеп, елге есті сөзін айтып жүрген ақын ұлдарыңыз Асқат Қылышбек, қошемет көрсетіп отырыңыздар. Дәл осындай Қаратау өңірінің қадірлі ақындарының бірі Дидар Аппасов бауырымды сахна төріне шақырамын. Алқалы әлеумет, өздеріңіз, сіздер мен біздердің бақытын сезінген ордалы 30 жылдың төрінде айтыс көшіне қаншама ілек келіп қосылды. Сол 35 жылдан бері айтыстың көшінде өзінің қаншама шәкірттерін баптап, ұстаздығын елге көрсетіп бере жатқан ұстаз ақын, осы Қаратау ақындарының бүгінгі жасы үлкені, кешегі Әзімбек ағаларымызбен қапталдасып шығып өнер көрсетіп, содан бер қарай қанаты талмай, тынысы тарылмай айтыстың төрінде келе жатқан ағамыз Айтмұхамбет Исақов ағамызды сахна төріне шақырам. Қошемет.
Қайырбек ағамызға бір қошемет көрсетіп қойыңыздаршы ардақты ағайын. Жыралыбы Жамбылдың жасына келгенше Қайреке, осы өнер төрінде осылай батаңызды беріп жүре беріңіз. Ардақты ағайын, бұл айтыс аламаны Жамбыл бабамыздың туған күніне және бір ғасырлық берен тарихы бар Ақжол газетінің 100 жылдық мерейтойына орай өтіп отыр. Сондықтан да осы айтыстың бәйгесін тағайындаған кезде Ақжол газеті де өздерінің қалыс қалмай арнайы бәйгелерін тағайындаған болатын. Енді осы ақындар айтысының 3-ші орын жүлдегерлерін марапаттауға рұқсат етіңіздер. 3-ші орынды біз 3 ақынға табыстағалы тұрмыз. Сол 3 ақынның біреуі Ақжол газетінің арнайы жүлдесін табыстау үшін Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жанарбек Әшімжан бауырымды ортаға шақырамын. 3-ші орын иесі сонау Сарыарқаның Сақи даласынан келген, Ордалы Қарағандының төрінен келген ақын Айтбай Жұмағұлов. Ассалаумағалейкум. Алла разы болсын. Сый құрметтеріңізге жаңа айтыстың барысында айтқан едім, айтылған сөз, атылған оқ. Осы газеттің, Ақжол газетінің 100 жылдығына арнайы жүлде деп. Сондықтан осы ақша берсең таусылып қалады, ат берсең сойып жеп қояды. Осы Тараздың 10 ақынына 1 жылға жазылуына мен өзім ақшасын төлейін. Осы жүлде болсын. Мінекей, қандай тамаша. Айтпай рахмет. Ақжол газетіне, Тараз ақындарына 1 жылға Ақжол газетінің жазылуын Айтпай бауырымыз сый қылып отыр. Қошемет болсын ардақты ағайын. Екінші, 3-ші орын иесі, біздің 3-ші орын иесін марапаттау үшін мен сахна төріне осы 1 ғасырлық тарихы бар газеттің тізгінін бүгін қолына алып отырған қаламгер Оралхан Дәуіт бауырымды ортаға шақырамын. 3-ші орынның иесін марапаттайық. Ортаға мен осы Жамбыл облысының атынан топқа түскен сол Ақжол газетінің бүгінгі майталман қаламгері, журналист, ақын Есет Досалыны ортаға шақырамын. Қошемет. Мынау 3-ші орынға не берді екен деп отырған шығарсыздар. 3-ші орынның жүлдесі әр қайсына 300 000 теңгелік жүлде. Қошемет көрсетіп отырыңыздар. Енді келесі 3-ші орын иесі. 3-ші орын иесін табыстау үшін мен ортаға бүгінгі Қаратау айтыс ақындары мектебінің үлкен ұстазы, көшін бастап келе жатқан айтыс өнерінің үлкен ардагер майталманы Ахметжан Өзбеков бауырымды ортаға шақырамын. Кел. Келесі бұл жүлдені сонау сырдың төрінен келген қазіргі қазақ айтысының алдаспан қылышы, жарқылдаған үлкен қазіргі айтыстың бағына айналған үлкен Ордалы ақын бауырымыз Мейірбек Сұлтанханға беріледі. Екінші орын біреу, ардақты ағайын. Екінші орын біреу, оны табыстау үшін мен ортаға Еділ мен Жайықтың жағасынан келген ақын бауырымыз Бауыржан Халиолланы ортаға шақырамын. Қазылар алқасының мүшесі. Қазылар алқасының ақылдасып кеңесі келе бір ауыздан екінші орынды шырайлы Шымкенттен келген Біржан Байтуовқа табыс еттік.
орынға 500 мың теңгелік, солай ма? Екінші орын жүлдесі, құтты болсын. Ал енді бірінші орын біреу ардақ ағайын. Сол бірінші орынды табыстау үшін қазақтың ардакүрең ақыны, құрмет парасат ордендерінің иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ақын Ғалым Жайлыбай ағамды ортаға шақырамын. Бағана өздеріңіз тыңдадыңыздар, өнеріне сүйсіндіңіздер. Мен қазақ деген халқымның солтүстіктегі алтын қамалымын деп сөйлеген, солтүстіктен келген, Қызылжардың төрінен келген аяулы ақын бауырымыз, Жарқын Жұпархан бауырымызға 800 мың теңгелік бірінші орын. Ардақты ағайын, бағана айтысымыздың бісміллә әл-хиссасында басталарында айтып өттім ғой, бүгінгі республикалық ақындар айтысы Жамбыл облысы әкімдігінің қолдауыменен мәдениет архивтер басқармасының ұйымдастыруымен өтіп отыр. Осы қазіргідей қиын заманда, қазіргідей бір жағымыздан пандемия алқынға алған, бір жағынан мына дүниені дүрліктірген аласапыран кезеңде елдің көңілі марқайсын, халықтың мерейі өссін. Біз ежелден қазақ халқы өнермен сусындап, өнермен намысын қайраған еліміз ғой. Ауылымызға ақындар келсін, ақын келген ауылға құт келеді, ақын келген ауылға береке келеді, ақын келген ауылға қуаныш келеді деп, ақындар айтысының биылғы ең алғашқы жәрмеңкесін өткізіп отырған Жамбыл облысының басшылығына рахмет айтуға рұқсат етіңіздер. Мынау халық үшін ең қастерлі ұғым тәуелсіздік екеніне бәріміз көзіміз жетті. Ал тәуелсіздікті сақтау үшін халықтың бірлігі, халықтың ынтымағы аса қажетті, аса құндылық, аса ардақты құндылық. Сондықтан ардақты ағайын, осы тәуелсіздігіміз баянды болсын дейтін болсақ, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын дейтін болсақ, қазақ халқы бір жағадан бас шығарып, қос жеңнен қол шығарып, бабаларымыз аманат еткен елдігімізді, бірлігімізді сақтай білуге жазсын ардақты ағайын. Енді мен бас бәйгені табыстау үшін ортаға осы аймақ басшысы Жамбыл облысының әкімі Бердібек Мәшбекұлын ортаға шақырамын. Құрметті Бердібек Мәшбекұлы, сіз тәуелсіздіктің жылдарында мемлекетіміздің 5 облысын басқардыңыз. 5 облыстың экономикасын ғана өрлетіп қана қоймай, өнерін, мәдениетін өркендетіп келесіз. Қазіргі таңда өзіңіз басқарып отырған ұлы тарихы бар Тараздың, Жамбыл облысының мәдениетінде үлкен қамқорлықпен өркендетіп келесіз. Осы Тараз, Жамбыл туған Тараздың төрі қазақ өнерінің, айтыс өнерінің алтын бесігі бола берсін аға. Енді бас бәйге, бас жүлдені қазылар алқасы ақылдаса келе, кеңесе келе, құстың қос қанатындай болып шыққан, домбыраның екі шегіндей болып қатар шыққан, бірін-бірінен бөліп алуға болмайтын екі ақынға бас бәйге бергелі тұрмыз. Арасына арқан кермейік, бірінен бірін бөлмейік деп, бас жүлденің біреуін сонау байтақ батыстан келген ақын бауырымыз Бауыржан Шимерденге береміз. Қанатпен бөліскенбіз жас күндерді, бөлісіп тұрмыз бүгін бас жүлдеңді, бөлісіп тұрмыз бүгін бас жүлдеңді, себебі осы айтыста достық жеңді.
елдің айналдырғасын өз өкілге халықтың жүрсек болды қажетінде. Тараз жұрты жүзіңде жылтыр нұр бар, шағылысып тұрғандай көзі күнге. Сені ақын құлшынғандай жыр етуге, сені сазгер құлшынғандай саз етуге. Жамбылда жақсылықтар көп болса екен, жазатындай Ақжолдың газетінде. Ой, бәрекелді. Келесі дәл осындай бас бәйгені өздеріңіздің жерлестеріңіз, тұмарлап топқа қосқан ұлдарыңыз Қанат Мырзахан бауырымызға 1 миллион теңгелік, әрқайсына 1 миллион теңгелік бәйгеміз бар. Жасымнан өлең жырға құмармын ғой, намысын елдің қорғап туалдым ғой. Бұл жолы жүлдеде де қарап тұрсам, Бауыржан досым менен сыңармын ғой. Бауыржан досым жаңа ел алдында, Бауыржан досым жаңа ел алдында сынады, ал мен болсам сыналдым ғой. Мен алсам сен алғандай қуан деді. Осылай бас жүлдені сұрандым ғой. Бас жүлдені сен алып тұрған кезде өзім жеңіп алғандай қуандым ғой. Ай, бәрекелді. Ал ардақты ағайын, ақынын әкімі іздеген ел бақыты дейді. Аймақ басшысы облыс әкімі Бердібек Мәшбекұлының ақындарға бір ауыз жылы лебізіне құлақ түрейік. Қадірменді қауым, құрметті ақындар, мынандай аумалы төкпелі дағдарыс заманында өзіміздің салтымызды, дәстүрімізді, үрдісімізді жалғастырып жаңартуымыз керек. Жамбыл атамыз өмір бойы достықты, ынтымақты, бірлікті, қамқорлықты жырлаған. Мынау бүгінгі айтысты өткізіп отқандағы біздің мақсатымыз ең бірінші осы Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген ақындардың айтысының арқасында сіздерге еңселеріңізді көтеретін, көңілдеріңізге бір жақсы ой беретін, мынау болған қиыншылықтардың барлығын ұмытатын бір жырлар сыйласын деп. Өздеріңіз таңертеңнен бермен қарай еш жаққа шықпай осында отырсыздар. Біз енді ойлаймыз, сіздердің отырғандарыңыз мына біздің ақындардың жырларының сіздерге ұнағаны. Ең біріншіден мына сіздердің аттарыңыздан осы еліміздің бір жағы Жайық, бір жағы Қызылжар, бір жағы Сарыарқа, бір жағы мынау оңтүстіктен келген ақындарға мыңда бір рахмет. Айтқан жырларына, айтқан жақсы тілектеріне біз қанша дегенменен қазақпыз ғой, бір-бірімізге тілеулес, бір-бірімізге көңіліміз, ниетіміз ақ. Бұл жігіттерге, қыздарға тілейтініміз мынау қасиетті әулиеата жерінен бүгінгі басқан қадамдарыңыз құтты болып, әр уақытта осы мынау халқымыздың, оның ішінде ұлтымыздың көңілін көтеріп, жағдайын жасап, жырларыңызды жырлап жүре беріңіздер. Сіздердің аттарыңыздан мынау қазылар алқасына мыңда бір рахмет айтамыз. Мына Қайрекең бауырымыз бастаған, оның үстіне енді бүгін мына біздің киелі әулиеата жерінде осы мынау айтыстың бір жаңа үрдісі басталды ғой деп ойлаймын. Біз енді мынау Жүрсін бауырымыздың жүргізгеніне үйреніп қалғанбыз, бірақ бүгін мына Аманжол бауырымыз Жүрсін ағасынан қалған жоқ. Жүрсін енді Жүкең бізге енді ренжімесін, бірақ енді Жүкеңнің ең негізгі арманы осы Аманжол сияқты өзінің ізін басатын бауырларын тәрбиелеу, осындай мына ақындарды тәрбиелеу. Енді Жүрсін бауырымыз кішкене науқастанып қапты, тілейтініміз тезірек айығып келсін. Енді Аманжол бауырым, саған тілейтініміз осындай, бүгін өте жақсы жүргіздіңіз. Қанша өзіңізге де қошеметтер болды. Әр уақытта осы елдің қошеметіне еленіп жүре беріңіз. Ал енді құрметті жерлестер, сіздерге айтатынымыз, енді қазақша айтқан кезде Құдайға шүкір деп айтайық. Мынадан да құтылып келе жатырмыз. Алдымызда Наурыз келе жатыр. Мынау бірінші Наурыздан бастап алғыс, одан кейін қыздарымыздың мерекесі, одан кейін өзіміздің төл мерекеміз
наурыз, соған біздің енді қазіргі ұйымдастырып жатқан көптеген іс-шараларымыз бар. Сіздерге бүгінгідей қосымша күш, жігер, қайрат беретін, соған сіздерді шақырамыз, қатысыңыздар. Сіздер енді әр уақытта бізді билікті қиын кезде қолдап, қошеметтеп келе жатсыздар. Соларыңызға мыңда бір рахмет. Әр уақытта елімізде тыныштық, аманшылық, сіздердің үйлеріңізде құт береке. Ең негізгісі денсаулықтарыңыз мықты болып, барлығымыз осындай дәл бүгінгідей жақсы көңілменен, жақсы ниетменен кездесе берейік. Үлкен рахмет. Тағы да сіздерге рахмет. Ал ардақ ағайын, сәл сабыр етіңіз, отыра тұрыңыз. Бауыржан Қалиолланың арнайы марапаты бар екен, соны табыстап жіберейік. Ассалаумағалейкум, ал қалаған әлеумет. Айтыстың тойы, жырдың тойы, Жамбыл Жәкеміздің Ақжол газетінің тойы құтты болсын. Жылдың басы демей, мынау қиын қыстау кезіне, сын сағатына қарамай, елдің еңсесін көтеруге арналған мынау жылдың шымылдығын ашқан іспеттес. Биылғы айтысты жасап жатқан Тараз халқына үлкен алғыс айтамыз. Жалпы сіздерді батыр қала деп айтуға болады. Енді айтысқа қатысты барлық әңгіме сөз айтылды, көп уақыт алмай, айтыс ақындары мен жыршы термешілердің халықаралық одағы, соның батыс аймағы бойынша өкілдігінің тапсырысымен қол бастаған көсем, сөз бастаған шешен, далада данышпаны Сырым Датұлы атындағы төсбелгі тапсырысымен шыққан болатын. Сол төсбелгіні нөмір 65-ші. Осы бүгінгі тойдың иесі, ғажайып жазушы, мен өзім ылғи сыйлап, бүгінгінің Бердібек Соқпақбаева деп құрметтейтін Ақжол газетінің бас редакторы Оралхан Дәуітке табыстасам деймін. Құтты болсын, ардақ ағайын. Екінші төсбелгі, сол одақтың осы аймақтағы өкілдігі, соның иесі, өзімнің әріптесім, досым, ұстаз сыйлас ағам Ахметжан Өзбековке табыс етті. Жақсылықта кездесек, той қыласын, айтыстың туы жығылмасын ағайын. Ал ардақты ағайын, шар тараптан келген барша ақындардың атынан, осы Бердібек Мәшбекұлы бастаған Жамбыл облысының әкімдігіне, мәдениет басқармасының азаматтарына, сондай-ақ осы айтыстың ыстығына күйіп, суығына тоңып, осы жарғақ құлаға жастыққа тимей осы айтысты ұйымдастырған мына өзіміздің Ахметжан Өзбеков бауырымызға үлкен рахмет айтқымыз келеді. Құтты болсын. Ал ардақты ағайын, алдымызда жаңа ағаларымыз айтқандай, наурыз мейрамы кел жатыр. Жаңа жыл жарылқасын, ескі жыл есіркесін. Келе жатқан жаңа жыл қазаққа, Қазақстанға бақ берекелі жыл болсын. Оның ар жағында Рамазан айы 30 күн оразамыз кел жатыр. Сол ұлық мейрамдарымызда қуанып қауышуға жазсын.